Айтыскер ақын Асыл арна телеарнасының директоры Мұхамеджан Тазабек ағамызда бүгін біздің ортамызда. Қош келдіңіз, Мұха. Рахмет. Қош келдіңіз, аға. Мереке құтты болсын. Мынау телемарафон өтіп жатыр бізде, Ұлы даланың наурызы деген. Керемет. Иә, наурыз құтты болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Бұл енді барлығымызға ортақ. Бұл енді жалпы ата-бабамыздан бері қарай бекер тойланып келе жатқан жоқ қой. Негізі шығыс халықтарының ішінде осы қазақ ерекше көңіл бөледі. Өзі бұрыннан қонақжай халықпыз, бұрыннан мейман күткен халықпыз. Осы мерекені бір ерекше ықыласпен күтті. Хабар арнасының биылғы жылы бір 30 жыл бойы мерекелеп келе жатқанына енді қатты қуаныштымыз. Себебі бір жыл бұл біздің көзіміздің алдынан кеткен жоқ. Бүгін соның бір куәгері болып келіп отырғаныма өте қуаныштымын. Енді мынау осындай асыларына болып, хабар болып, сыйластығымыз арта берсін. Бүгін бізге түрлі осы басылымдардың басшылары, басқа да бұқаралық ақпарат құралдарының басшылары қонаққа келіп, өздерінің бүгін жақсы тілектерін білдіріп кетіп жатыр. Жалпы енді өзіңіз енді Алматыдан келдіңіз. Мына жаңа атау алып жатыр қаламыз. Енді мен осы аэропорттан Алматыдан шығып бара жатқан кезде айттым. Мен Алматының халықаралық аэропортынан Нұрсұлтан қаласына кетіп бара жатырмын деп елден бір шүйінші сұрағандай жаздым. Ол шын сөз. Енді не болғанда да біз бір өтпелі кезеңде өмір сүріп жатқандықтан біздің әрқайсымызда әртүрлі көңіл күй болады. Осы бір эмоцияға беріліп, әрқандай жағдайда бір пікірлер айтып жатамыз. Бірақ біз сабырлы халықпыз ғой, кейін халықпыз. Сәл ойланып, бір сәт өткізсек, шынында да кеше осы Селиноград боп арқаның төсінде қазақ өзінің бір керемет ұлттық қасиеттерін паш ете алмайтын, өзінің тілін аузын толтырып айта алмайтын кезеңдер өтті ғой. Кеше тың игеру болған кезде, Селиноград болған кезде, мына титулды халықтың саны 7%-дан аспай тұрған кезеңдер деп өтті. Сондықтан енді елбасымыз осындай үлкен саясатты қолға алып, елдікті, ұрпақтың болашағын қолға алып, осы жерге әкеріп, әкеліп, ақордамызды қондырды. Осы жерге қаншама қазақи қасиеттерімізді, ұлттық құндылықтарымызды, шежіреден бері келе жатқан қазыналарымызды жайқалуына себеп болды. Сондықтан енді қай жағынан алып қарасаң да, бұл қаланың Нұрсұлтан аталуы бұл тарихи әділеттілік деп есептеймін. Өйткені эмоция жалпы пікірлер өтіп кетеді, бірақ бәрібір тарихта су ағады, тас қалады. Сондықтан мысалға мен жаңа бір оқырманым маған сұрақ қойыпты. Сіз қалай қарайсыз осы Нұрсұлтан деп аталғанына дейін? Мен айтам, осы маған жылына жүздеген адамдар баламыздың атын Мұхамеджан қойдық деп хабарласып жатады деймін да. Мен соларға бұларың қалай деп ренжімеппін деймін да. Бірақ мен сол атты қоюыма тиістім ба, тиісті емеспін ба, хақым бар ма, жоқ па ойланбаппын деймін да. Адамдар құрметтеді, қойды деймін да. Сонда айдаладағы араласпаған, көрмеген, білмеген адамдарға менің атымды туған баласының есімі қып қойып жатқан болса, еңбегі сіңген. Осы күнге дейін қаланы бірінші кірпішінен кешегі соңғы мешіттің іргетасына дейін жақсылықтарды жалғастырған елбасымыздың атын қойып жатса, мен неге оған басқаша қарауым керек деймін да, керісінше. Сондықтан да қазақ айтады ғой, адамзатты сөз бұзады, тау мен тас жел бұзады деп. Біз мына жақсы күндерде жақсы сөз айтуымыз керек. Бір жақсы қуана білуіміз керек бір-бірімізге. Бір айтыс айтқанымыз бар еді, көршіңіз байып жатса қуаныңыз, қуанғаннан намысын құламайды. Себебі сізге бөліп бермесе де қол жайып ештеңкені сұрамайды. Мысалы көршің байып жатса, ең құрғанда саған салмағын салмайды. Саған ештеңкесін бермесе де. Сол сияқты енді Нұрсұлтан аталып жатуы, жаңа бір орыс тілді осында бір таксиспен сөйлесіп қалдым, сол айтады да, так красиво дейді да, Нұрсұлтан дейді да, аузымызды толтырып айтамыз деп. Құтты болсын. Иә, құтты болсын. Енді Мұха, қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалы бар шығар, қабылдап көрейік. Қайырлы таң деп әбден үйреніп қаламыз ғой, біз таңертеңгі бағдарламада жүреміз. Қазір енді қайырлы кеш дейтін уақыт болып қалды. Сәлеметсіз ба, сіз эфирдесіз. Қайырлы кеш. Тыңдап тұрмыз. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Сіз қазақ еді. Өзіңіз таныстырып кетсеңіз, қай өлкеден хабарласып тұрсыз? Мен Алматы облысы Талғар ауданы Қызылқайрат ауылынан. Талғар ауданынан. Әкенденов Рахымғали. Бәрекелді. Мен бүгін қазақ елінің әз наурыз мерекелерімен құттықтаймын. Иә, сіздер бүгін наурызды қалай тойлап жатсыздар? Ау. Наурызды қалай тойлап жатсыздар? Наурызды жақсы тойлап жатырмыз. Наурыз көжеге барды көршілікке. Және туысқандармен бірге болдық. Енді біздің хабар арнасы таңертеңгі сағат 7:30-дан бастап, мінекей сағат кешкі 7:30 болды.
12 сағатқа жоқ біз тікелей эфирде отырмыз. Бүгінгі марафонға сіз сағат нешеде қосылдыңыз? Бізді көріп отырсыз ба хабардың бағдарламасын? 8:30-да қосылдым. Аха. Деді үнемі көріп отырамыз. Бәрекелді. Және сілеп айтайын деп едім, бүкіл Қазақстан халқыма. Аха, ал енді. Құтты болсын, дендері сау болсын. Амин. Бала шағалар аман болсын. Туған туыстар көп болып, қазақ елі өрлеп өніп жүре берсін. Бәрімізге шығармашылық табыс тілеймін. Наурызда наурызға аман есен жете берейік, халқымыз аман болсын, елбасымыз аман болсын, деніміз сау. Және де өзімнің мені танитын туған әріптестеріме, мен Алматы қаласындағы кейбір бетон зауытында істеймін, әріптестеріме құттықтаймын, дендері сау болсын. Көп көп. Көп-көп рахмет өзіңізге. Мінекі көрермендердің тілегі осындай ыстық лебіздерін таңертеңнен бері білдіріп жатыр бізге. Енді мына кеше ғана елордамызда осы Астана қала, осы біздің Нұрсұлтан қаласының әкімдігінің қолдауыменен хабар арнасымен бірлесіп кеше үлкен жоба өтті. Өнер адамдарының арасындағы өнер барысы жобасы. Өзіңіз сол жерде болдыңыз. Иә, көрермендердің арасында сізді көрдік. Жалпы әсеріңіз қалай болды кешегі? Керемет болды. Енді хабар арнасы көп жақсылықтарға себепкер болып келе жатыр ғой. Соның ішінде мысалға мынау өнер адамдарының біз барлық қырынан білуші едік. Бірақ солардың бір жігіттік қырынан, бір ер жүректілік қырынан, бір еңбекқорлық қырынан бір жарқырап көрінген күн болды. Жалпы біз өнер адамы десе бір нәзік, өзін күтіп қаған, микрофоннан қатты нәрсе ұстап көрмеген адам ретінде көреміз ғой. Шынтуайтында біз кешегі өнер адамдар балуан шолақты алайық, мәдиді алайық, кешегі Сәкен Сейфуллин атамызға дейін олардың бәрі бір қарағанда өнер адамы болғанмен әрқайсысы шабандоз еді. Әрқайсысы аттың үстінде өнер көрсеткен, әрқайсысы қолынан найза ұстаған батыр, немесе жаңағы асауды үйреткен тақымы мықты азаматтар еді. Бірақ біз соңғы уақытта өнерді ер азаматтың негізгі қыры қылып алдық та оның басқа қырлары көрінбей жататын. Жігіт адамның сөзінде тұруы, қыз балаға арқа сүйер бола білуі, қазақтың қызын жай ғана сөзбен, ауызбен ғана қарындасым деп дейтін емес, ісіменен, өнеге ғибратыменен аға болатын қасиеттерін дамытамай отырек. Ал кешегі өнер барысының хабар телеарнасы түсірген, мен қарап отырып толқығаным. Біздің көзімізде экранда нәзік әндерді айтып, бір сұлу ғана көрінісімен жүрген өнер адамдар өрлігімен, батырлығымен, шыдамдылығыменен, сайыпқырандығыменен ана кілемнің үстінде көрінді. Яғни соған қарап көп деген жастар ертең талпынып, былайша айтқанда әскер қатарынан қашпайтын. Керісінше жаңағы суықтан тоңып, түнде одеял ашқа ауырып қалмайтын дегендей, кәдімгі нағыз жігіттер өсіп шығатынына мен ешқандай күмәнім болған жоқ. Міне сол қырынан маған кеше үлкен құндылық болып көрінді. Кеше енді шынында да осы қазақ күресінің бір мерекесі болған секілді болды. Өте үлкен мереке болды. Кеше шынында да бүкіл әлеуметтік желілер, осы хабар арнасы тікелей эфирден сондай трансляция жасады, көрсетілім. Шынында да бәрінің пікірлерін қарасақ, енді мына қазақ күресі деген бір қызығушылықты бір тағы бір еселеп арттырды-ау деймін кешегі. Күрес енді бір кездерде біздің апаларымызға дейін күресті ғой. Ал енді апаларымыз күресіп жатқанда ер азаматтарымыздың ішінде күреспейтін адам болмау керек қой негізі. Күресу деген не? Күресу деген ұлттың денсаулығы бар деген сөз. Жігіттің денсаулығы бар деген сөз. Атқа секіріп мініп, секіріп түскендік ол нені білдіреді? Ол жігіттің денсаулығы бар, оны ойға салсаң да, тасқа салсаң да, ол шаруа бітіреді деген сөз. Сондықтан өнер адамдарының елдің алдына шығып күресіп жатқаны, ол ұлттың денсаулығын, саулығын, салауатты өмірін тікелей көрсететін көрініс қой. Со жағынан кеше қатты риза болдық. Енді біз қазір рухани жаңғыруды көп айтамыз. Рухани жаңғырудың ішінде нысанаға дәл тиіп жатқаны, дәл тимей жатқаны бар. Сол бір дәл тиіп жатқаны ол мынау ұлттық айтысымыз болса, Жүрсін Ерман ағамыз басқарып отырған, және мынау Бекболат Тілеухан ағамыз басқарып отырған ұлттық ат спорты, ұлттық спорт түрлері бар. Және соның ішіндегі кешегі өнер барысының өтуі. Мына Балғынбек Имаш бауырымыз енді талантты ғана емес, үлкен ұйымдастырушы екенін көрсетті бір жағынан. Бұл да болса өнер адамының басқа бір қыры. Ол бұрын айтыс сахнасында керемет сөздерді үйлестіруші адам болатын болса, қазір істі үйлестіре алатын, проектілерді үйлестіретінін көрсетті бізге.
Сондықтан, мына Наурыз мерекесі бізге несімен қымбат? Мысалы, 30 жылдың ішінде біз қазір немізбен қауыштық. Әсіресе соңғы уақыттарда. Бұрын тек қана шапан киіп, алты бақан теуіп қана қайтатын еді ғой. А қазіргі уақытта адамдар шын мағынасында Наурызда бір-бірін кешіріп жатыр. Қарызын кешіріп жатыр. Бір араласпай кеткен бауырын іздеп барып, соның қалын сұрап жатыр. Бұл деген бұл мереке өзінің құндылығын өмірімізге ендіріп жатыр деген сөзді. Самарқанның көктасы ерейді дейді. Бұл жаңғыру ғой, иә? Иә, бұл шын мағынасында жаңғыру осы. Бәрекелді. Енді көрермендерімізге де айта кетейік, мынау кеше ғана өткен осы өнер барысы жобасын ертең 23 наурыз күні сағат таңғы 9:15-те ме? Таңғы 9:15-те қайталап көрсетім болады. Ертең елдің бәрі демалыс қой, бүгін наурыз ойланған, ертең де оянады да, телеарнада не болады екен деп қосып қалған кезде сол өнер барысы жобасын көретін болады. Ендеше ертең осы көре алмасаңыздар, кеше ертең көруге толық мүмкіндік бар сіздерге. Аға, енді өзіңізден тілек көрермендерімізге. Бағана таңертең осы ерте бастаған кезімізде осы Қайрат Байбосын ағамыз бен Көпен ағамыз келіп, осы жерде таңертең осы алғаш осы дастарханда отырып Көпен ағамыз батасымен бастағанбыз. Иә, иә. Енді мынау асыларына ағартушылық телеарна ғой бұл осы. Дін жолында өздеріңіз осы қызмет етіп жатқан екен, осы Мұхамеджан ағамыздың бір тілегі дейміз бе, батасы дейміз бе? Сонымен бір мынау өзіңізден болса. Енді қазақ не тілеген? Ел аман жұрт тыныш болсын деп бірінші тыныштықты тілеген. Екінші, малымыз өрісті болсын, еңбегіміз жемісті болсын деп істеп атқан тірліктің нәтижесі дұрыс болғанын тілеген. Ал сол жеміске, жақсылыққа жету үшін ауызбіршілік керек. Ол ауызбіршілік болмаса, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дегендей. Ал енді сен бір өмір болғаннан кейін біреуге ренжісесің, өмір болғаннан кейін біреуменен шайпай десесің. Сондықтан кешірім. Кеңшілік болу керек. Мына әсіресе Наурызда Самарқанның көктасы еріді дегеннің ең үлкен ишарасы не? Жүрегің тас боп қалмаса ері деген сөз. Құшағыңа бас деген сөз. Құшағың суып қалмасын. Ыстық құшағыңа бір-біріңді бас. Жүрегіңді ерит. Сөйтіп байлар жағдайы төмен адамға қарайласын. Жағдайы төмен адам байдың тілеуін тілесін. Үйткен бай деген кім? Бай деген менеджер, бай деген продюсер, бай деген іс басқарушы адам. Ол бай деген бір дәулетке бай болмау керек, ол мінезге бай болу керек, ол туысқанға бай болу керек, ол ағайынгершілікке бай болу керек та. Сондықтан мен байларыма тек қана дүниесімен ғана аты шыққан бай емес, жомарттығымен де, білімімен де, ақылымен де, ұйымдастырушылығымен де аты шыққан бай болуын тілер едім осы Наурызда. Ал енді өмір болған жерде күнгей бар, көлеңке бар, жағдайы болмай, әртүрлі қайғыға, қасіретке, немесе бір таршылыққа тап болып жатқан адамдарға мен Алладан сабыр тілейтін едім. Өйткені сабыр деген нәрсе, бұл сен қара су ішіп отырсаң да қайғысыз қара суға семіреді дейді. Үйіңнің ішінде сені күліп отырған жарың күтіп алса, аяғыңа оралып дені сау балаң күтіп алса, ол дастарханыңда не бар жоқтығы білінбейді. Өйткені адамдар байлықты, бақытты көбінде сырттан іздейді. Ал бақыт пен байлық адамның ішкі дүниесінен басталады. Адамның жүрегі тыныш болса, отының басында ынтымақ пенен татулық салтанат құрып тұратын болса, одан бақытты адам жоқ. Ал қалған сырттан келетін игіліктер, атақ, абырой, достық, аралас құрылас, сол бақыттың үстіне құрылатын соның шашақтары мен өрнектері ғой. Сондықтан біз не халқымызды, жүрегіміздің тыныштығы, пейіліміздің кеңдігі, оттың басының берекесі молая берсін деп мына Наурыз айында Алладан тілегім келеді. Алла тілектерімізді қабыл етіп, екі дүниенің жақсылығы нәсіп етсін. Әумин. Рахмет. Енді Мұхамеджан аға, сіз біздің студиямызға қош келдіңіз. Біздің хабар арнасынан осы бізге қонақтарымызға, өзіңізге дайындаған мынандай сыйлығымыз бар. Сыйлықтың үлкені кітап қой, сіз жақсы білесіз. Жақсыдан шарапат дейді мінекей. Кітаптан үлкен қажыма жоқ. Ашып көрсеңіз болады, ол қандай кітап екенін біздің нағыз. Мінекей, Қазақстанның тарихы дейді. Қазақстанның тарихы деген ол үлкен, әрі қасіретті де қазыналы тарих қой. Соны мынау жақсы болды өзіме де, бала шағама да. Керемет. Сіз енді ана жуырда ғана шаңырағыңызда қуаныш болып, өзіңіздің тұңғышыңызды қызыңызды ұзатқан кезде де осы әлеуметтік желіден де біраз көрдік. Қызыңыз жасауына деп, мынау төріңде тұрсын деп, бірінші мынау Құран болсын, одан кейін жаңағыдай Абай жолы тұрсын, одан кейін әкелерің мың ғой, менің де кітабым тұрсын деп, өзіңіздің де кітабыңызды бергеніңізді білген. Енді ол олжас, адам баласына не береді? Ең қымбатын береді. Көзі қимайтын жақсысын береді.
мен со елге үлгі болсын дедім. Енді жұртқа атымыз шығып тұрғаныңын артыңда бір амалың қасын дедім. Сонда қызыма сыйлағаным бірінші Құдайдың кітабы Құран, екінші пайғамбарымыздың даналық жолы хадистері, үшінші елбасымыздың нағыз тәуелсіздіктің тірегі болған кітабы, себебі патшасын сыйламаған ел басқасын сыйламайды. Өзінің ағасын ағаламаған дейді, біреудің ағасын жағаламайды дейді. Біз өз жақсыларымызды ардақтаймыз. Одан кейін төртінші барып өзімнің айтыс кітаптарым өмір бақи. Мен сендердің әкелеріңмін ғой деп соны сыйладым. Сосын кейін барып жаңағы шешесі алтын ине жібек жіп және құт табақ деп қонақ күтетін мынандайды сыйлады. Өйткені қыз бала үйдің шаруасын білу керек. Қыз бала барған жерінде күйеуінің жағасы аппақ қардай таптаза жүзінде күлкі болу керек деген ишараменен жасаған едік, елге тарап кетті. Құдайға шүкір сіздерді айтасыздар. Бәрекелді. Енді өзіңіз әлеуметтік желіде де белсендісіз. Үнемі сіздің парақшаңызды былай оқып көріп біліп отырамыз. Мынау біздің студияға келген кезде сізбен бір селфи жасап алсақ. Жақсы. Иә. Парақшамызға салып қоямыз. Ал керемет, рахмет сізге. Бұл да бір заманның үрдісі болып қалды ғой. Иә, қазір әлеуметтік желілердің дамып тұрған кезі онсыз болмайды. Бәрекелді. Көп рахмет өзіңізге.